Hello, my dearest students. Today we're continuing to talk about prepositions. Достар, бүгін предлогтар тақырыбын жалғастырамыз. Бұған дейін предлогтардың өз бетінше тұрған кезде уақытты немесе орналасу орнын білдіретіндігін айттық. Бүгінгі сабақтан бастап біз олардың басқа сөздермен тіркестерін қарастыратын боламыз. Я, предлогтар кейбір зат есімдермен, кейбір сын есімдермен және көптеген етістіктермен тіркесіп жүріп, белгілі бір мағына бере бастайды. Бүгінгі тақырыбымыз nouns with prepositions and adjectives with prepositions. Я, бүгін тақырыбымыз зат есімдермен предлогтар және сын есімдермен предлогтар. Let's start with nouns. Зат есімдерден бастайық. So, ең бірінші біздің предлог of. Of деген предлог әдетте тәуелділікті білдіреді. The name of the book. Кітаптың аты. A picture of my wife. Менің жұбайымның фотосуреті. A map of the city. Қаланың картасы. Тағы сол сияқты. Тағы бір-екі қызықты сөзді атайтын болсам, ол advantage and disadvantage. Немесе бұлар көпше түрде. Бұлармен бірге де of қолданылады. Бір нәрсенің артықшылығы немесе кемшілігі. What are the advantages and disadvantages of owning a car? Көлік иесі болудың артықшылықтары мен кемшіліктері не деген секілді. Сонымен қатар бір нәрсенің себебі деген мағынада cause сөзін қолданатын болсақ, біз cause of деп айтамыз. What was the cause of the accident? Апаттың себебі не еді, не болды? Келесі предлог достар, in. Я, бұл ішінде дегенмен қоса бір нәрседе деген мағынаны білдірген кезде де қолданылады. Мысал ретінде бұл предлогты біз an increase, a decrease, немесе a rise or a fall сөздерімен қолдана аламыз. Мысалдар қарастырайық. There has been an increase in the number of accidents. Апаттар санында өсу орын алды. Increase деген бір нәрсенің өсуі, көтерілуі. Ал decrease немесе fall дегеніміз бір нәрсенің төмендеуі, құлауы, азаюы. There was a fall in sales. Сатылымда, саудада төмендеу, құлдырау болды дегенді білдіреді. Келесі предлог with. With деген әдетте қазақ тіліне біз көмектесептіктің жалғауымен, мен деген жалғауымен айтамыз. Бұл сөздермен әдетте connection. Is there a connection with the robbery? Ұрлыққа тонаумен, ұрлықпен қандай да бір байланыс бар ма? My relationship with my father is very good. Жерде relationship, қарым-қатынас. Менің әкеммен қарым-қатынасым өте жақсы. Сондай-ақ, бұл сөздермен біз between, арасында сөзінде қолдана аламыз. Екі нәрсенің арасында. Is there a connection between this and the robbery? Осы нәрсе мен ұрлықтың арасында байланыс бар ма? What's the relationship between you and your father like? Сен және әкеңнің арасындағы қарым-қатынас қандай? Келесі предлог достар, to. To предлогы әдетте бір нәрсеге бір нәрсе жасалған кезде қолданылады. Бірнеше мысал қарастырайық. Бірінші сөз damage. Damage дегеніміз зақым, зиян, зат есім түрінде. I had to pay for the damage to the other car. Арғы екінші көлікке тиген зақымға мен төлеуім керек болды. Бұл сөзбен қолданылатын тағы бір сөз, тіпті сөздер тобы ол solution, шешім, answer, жауап, key, және reaction. Бірнеше мысал, I couldn't find the solution to this problem. Мен бұл проблеманың шешімін таба алмадым. Do you know the answer to this question? Бұл сұраққа жауапты білесің бе? I didn't expect her reaction to my proposal.
менің ұсынысыма деген оның реакциясын мен күтпедім. Reaction сөз менде to қолданылады. Тағы бір қызықты сөз attitude. Attitude деген біреудің бір нәрсеге деген қарым-қатынасы, бір нәрсеге деген көзқарасы, немесе орысша айтқанда отношениесі. I don't like his attitude to his job. Оның жұмысына деген көзқарасы, қарым-қатынасы, отношениесі маған ұнамайды. Бір айта кетерлік жайт, attitude сөзімен to және towards сөзінде қолдануға болады. Екеуінің мағынасы бір болады. Я, достар, зат есімдермен келетін предлогтар осы болатын, ал енді біз adjective plus preposition. Я, сын есімдер мен предлогтар тақырыбын қарастырайық. Сын есімдер білетін болсаңыздар, ол адамның, заттың, сипатын, кейде сезімін білдіретін сөз. Ең алғашқы жағдай әрі мысал, біреудің жасаған әрекетін сипаттаған кезде. Оны былай деуге болады, сенің осылай істегенің, сенің тарапыңнан мейірімділік болды, сенің тарапыңнан сыпайылық болды, деп айтатын болсақ. Былай деп айтамыз. It was kind of you to do this. Yeah, it was деп айтамыз. Yeah, өйткені біз бұл жерде әрекетті сипаттап жатырмыз. Kind of you деп жатырмыз. Яғни сенің тарапыңнан мейірімділік болды. Yeah, мейірімді болды олай істеу. It was kind of you to do this. Kind сөзімен тағы көптеген generous, polite, honest деген секілді сын есімдерді қолдана аламыз. Тағы да бірнеше сөздерден тұратын тізімді экранда көрсетеміз. Дәл осы әрекетті жасап жатқан адамға қатысты айтатын болсақ, онда былай деп сын есім арқылы сипаттай аламыз. She was kind to me. Ол маған мейірімді болды. Я, бұл жерде сын есімнен кейін to несін қолданамыз, предлогын қолданамыз. The waiter was rude to us. Даяшы бізге қатысты, немесе бізге қарай өте не болды? Дөрекі болды. Тура жаңағы сын есімдер тобымен. Екі жағдайды сасастырмаймыз. Келесі жағдай, біз бір нәрсеге ашуланған кезде қалай деп айталамыз? Ашулану, ызалану, көңіл қалу, ренжу деген сөздермен бірге біз бір нәрсеге ашулану болса about предлогын қолдана аламыз. I was angry about those things. Сол нәрселерге мен ашуландым. Ал біреуге бір нәрсе істегені үшін ашулану деп айтатын болсақ, I was angry with him for losing my pen. Мен оған ашуландым. Менің қаламсабымды жоғалтқаны үшін. Тағы бір жағдай, алдағы болатын бір нәрселерге қатысты біз уайымдасақ, қобалжып тұрсақ, толқып тұрсақ, қуанып тұрсақ, тағы да about сөзін қолдана аламыз. Are you excited about the wedding? Үйленгелі жатқан адамға сен той туралы ойлап толқып тұрсың ба? Деп сұрай аламыз. Ал дәл осы жағдай, біздің басымыздан бірдеңе өткеннен кейін, немесе біз бір нәрсе алғаннан кейін болатын болса, онда біз with предлогын қолданамыз. Я, болып қойған нәрсеге қатысты. I wasn't really happy with my exam results. Біз емтихан тапсырып нәтижесін алдық, ол туралы біз онша қуанған жоқпыз. Я, оған қатысты, оны мен деп ағылшын тілінде сөйлейді. With сөзі қолданылады. Ал егер біз бір нәрсеге таң қалсақ, қалай деп айтамыз? Таң қалу сөзін әртүрлі сөздермен жеткізуге болады. To be surprised, to be shocked, to be amazed. Қалай таң қалғанымызға байланысты әртүрлі сөздерді қолдана аламыз. Бұлармен бірге біз at сөзін, предлогын қолданамыз. I was surprised at what she said. Оның айтқанына мен таң қалдым. Бұнымен бірге біз by сөзінде қолдана аламыз. Yeah? I was surprised by what she said. Екеуінің мағынасы бір болады.
Я, достар, біздің әртүрлі заттарға әрекетке деген реакцияларымызға қатысты есімдерді қарастырдық. Енді бірнеше айрықша жағдайларды қарастырып шығайық. Біз бір нәрседен шаршап кеткен кезде, я бірдеңеге тойып кеткен кезде не деп айтамыз? I'm tired of my job. Я мен жұмысымнан шаршап кеттім. Tired of сөзі қолданылады. Ал егер мен тойып кеттім десем, I'm fed up with you. Fed up with. Я with предлогы қолданылады. Егер біз бір нәрсені жасаған кезде өте жақсы, немесе өте жаман нәтиже көрсетсек, онда біздің қабілетіміз жақсы, қабілетіміз жаман дегенді қалай айтушы едік? Yes, I'm good at swimming, мысалға. Я мен жақсы жүземін, мен жүзуде қабілетім жақсы. Немесе I'm bad at writing. Я мен жазуға келген кезде жаманмын, нашармын. Good немесе bad сөзінің орнына күшейтпелі сөздерді қолданыламыз. I'm great at swimming. Мен жүзуге келгенде мен кереметпін. Немесе I'm hopeless. Яғни ешқандай үміт жоқ, ешқандай жақсаруға деген ешқандай да бір белгі жоқ. I'm hopeless at writing деп те айта аламыз. Бір нәрсеге қызыққан кезде, бір нәрсеге қызығушылығымыз туындаған кезде, немесе белгілі бір салаларда қызығушылық танытсақ, I'm interested in деп айта аламыз. I'm interested in football. Мен футболға қызығамын. Дәл осыған ұқсас мағынада to be keen on деп те айтуға болады. I'm keen on sports. Мен спортқа қатты қызығамын. Және соңғы бір-екі мысалды қарастырайық, ол for предлогымен жүретін сөздер. Бір нәрсе жасауда атағы шыққан болса, he is famous for his books. Ол кітаптары үшін танымал. Неге атақты болды, не үшін атақты болды? He is famous for his books. Немесе responsible сөзімен бірге де for қолданылады. Who is responsible for this mess? Мына бардак үшін кім жауапты? Who is responsible for this mess? Достар, сөздермен тіркесетін предлогтарға келген кезде көп жағдайда нақты бір ереже, нақты бір мағыналық логика байқалмауы мүмкін. Сондықтан бұларды еске дұрыс сақтай алу үшін практика және практика өте маңызды. Сондықтан төменде берілген жаттығулардың барлығын орындаңыздар. Сондай-ақ осы сөздерді сөйлегенде немесе жазғанда пайдалана бастаңыздар. I'll see you in the next lesson. Bye-bye.